Қарағанды қаласының дәл іргесінде орналасқан Үштөбе ауылы бірнеше күннен бері таза судан тарығып отыр. Қазір құбыр жөнделген, бірақ тіршілік нәрі тұрғындарға сағатпен ғана беріледі. Жергілікті жұрт келеңсіз жағдайдың әр жаз сайын қайталанатынын айтады. Ал пәрмені күшті ауыл әкімі бұл істе дәрменсіз. Мұндағы су шаруашылығына промсервис кәсіпорны ие. Олардың ішкі шаруасын араласуға құқығы жоқ дейді ол. Тараптардың пікірін өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтты. Жаз шықса болды, Үштөбе ауылының тұрғындарына ауыз су жетпейді. Жергілікті билік мұны бау-бақшаның көбеюімен байланыстырса, жұрт ауыл маңында кәсіпорындардың көптеп салынуынан су тапшы деп топшылайды. Халыққа керекті судың мөлшері жоқ. Мысалы үшін поливка керек, малға беру керек деп, енді ана әркімнің приусабіріне қақы жастасы бар ғой. Соның бәріне су керек, ал бұлар қазір су жоқ. Біздің жобамызда қаралмаған, көрсетілмеген деп аттыңды орналаға шығады. Енді шо онда басында техникалық заданияны дұрыс бермеген, объем бәрі есептеліп, проекция қаралу керек. Қазір 4000-ға жуық тұрғыны бар Үштөбе ауылына су сағатпен ғана беріледі. Оның өзінде белгілі бір уақыт жоқ. Қалаған кезінде қосады. Кейде білмей қаламыз, аңдып отыруға тура келеді дейді ашынған жұрт. Түннің бір уағында береді, онда сен ұйықтап қаласың уже. Қазір, например, ораза болып тұр, түнні бойы ұйықтаған жоқ, сәрезеген жаңағы суды толтырып алдық. Енді осы адамшылыққа жата ма? Мен осы жерде тұрып жатқаныма 6 жыл болды, иә, 6 жылда. Міне осы жыл, міне қыс жаз басталады, жазда осылай болады. Жалпы бұл ауылға ауыз су 2011 жылы Ақбұлақ бағдарламасы бойынша тартылған. Ал 2016 жылы су шаруашылығы толықтай промсервис мекемесінің қарамағына беріліпті. Сондықтан олардың ішкі жұмысына араласуға біздің еш құқығымыз жоқ дейді ауыл әкімі. Дегенмен жауапты мекеме елді мекендегі тұрғын үйлердің басым бөлігіне су есептейтін құрал орнатпаған. Промсервистің жұмысы негізі былай болды. Ол әрбір үйге кіріп, заңға сәйкес предписанияны беріп, жаңағындай есеп приборын қойғызу керек. Сол кезде есеп приборын қойған кезде су жаңағы саналы болады, қанша кетіп жатқан резервуарда мысалы үшін су құбырлары, қанша халық қолданып жатқанына соны. Есебі жоқ болғасын суды ағызып қояды да, а басқаларға уже жетпей қалады сол су. Жуырда ауыл әкімі промсервис мекемесінің басшыларымен кездесіп, мәселені тез арада шешуді талап етпек. Егер шара қолданбаса, сотқа беріп, келісімшартты бұзбақ. Ал әзірге ауыл жұртына суды үнемдеп ұстауға тура келеді.